Баршаңызға сәлем. Сіздің балаңыздың бас ауыра ма? Бас ауыратын болса, осы видеоны соңына дейін көріңіз. Сіздермен бірге дәрігер-невропатолог Ақжарқын Сейтқазықызы. Алдымен пайдалы ақпараттардан қалыс қалмас үшін менің каналыма тіркеліп алыңыздар. Ал енді бас ауыру туралы айтатын болсақ, басы ауырып, приемға келетін балалардың саны күннен күнге көбейіп жатыр. Және де келген кезде аналардың көбісі басында қандай да бір процесс бар. Баламның басын түсірейінші, МРТ-ға немесе КТ-ға жолдама беріңізші, біз басын тексертуіміз керек деп келіп жатады. Негізі бас ауыру осы мидың тініне байланысты ма, или басқа себебі бар ма? Осы туралы талқылап кетейік. Бас аурудың негізі жиі себебі мидың ішіндегі өзгерістер емес. Егер мидың ішінде шынымен де өзгеріс болатын болса, бізде мидың функциясы бұзыла бастайды. Егер баланың миының функциясы толығымен қалыпты, интеллекті сақталған, мектепте жақсы оқиды, қосымша ешқандай жалпы жоқ болатын болса шағымдары, онда баланың бас ауруы мидың тініне байланысты емес. Яғни сіздер КТ, МРТ түссеңіздер де балаңыздың басы таза болуы мүмкін. 99% жағдайда бас таза болып шығады. Енді бізде бас аурудың жиі себебі не? Жиі себебі 90% жағдайда ол біріншілік бас ауру. Біріншілік бас ауруға бізге кернеулік бас ауру кіреді, және де бас сақинасы кіреді. Енді кернеулік бас ауру ол ең көп таралған бас ауру. Кернеулік бас ауру дегеніміз ол бала қандай да бір психоэмоциональдық нагрузка алған кезде, немесе аз қозғалыстан кейін, немесе бала суды аз көлемде ішкен кезде, және де осындай кернеулікті қысымды туғызатын мойын және бас бұлшықеттерінің қимылының аздығынан, сол жерде бұлшықет пен тамырдың ортасында дисбаланс болғаннан кейін баланың басы ауыра бастайды. Яғни ол миға қатысы жоқ. Егер балаға кернеулік бас аурумен балаға активный образ қосатын болса, егер телефон гаджетті азайтатын болса, балаға жаңағыдай қандай да бір спорттың түріне беретін болса, бала дұрыс тамақтанатын болса, яғни қуырылған фастфудты, тағы да басқа тағамдар жемесе, және де зиянды сусындар қазір көп, кофеині көп, энергетиктер қазір балалар көп қолданып жатыр, соларды ішпейтін болса, және де бала жаңағыдай психоэмоциональдық нагрузкасы азайып, ұйқысын дұрыстайтын болса, кернеулік бас ауру міндетті түрде азаяды. Егер жанұяда ата-анасының бірінде бас сақинасы болатын болса, онда балада да бас сақинасы болуы мүмкін. Яғни мигрень деп аталады. Бас сақинасы болған кезде сіздер уже ересек адамдарда бар ғой жанұяңызда, значит сіздерде балаңызда мүмкіндік өте жоғары бас сақинасы болуының. Мысалы, ересек адамдардың мигрени бар ересек адамдардың 25% кішкентай кезінен бастап бас ауру болған деп айтады. Сондықтан егер сіздің балаңызда мигрень болатын болса, және қандай да бір бас ауру болатын болса, сіздерге лайфхак, балаға күнделік арнау керек. Бас ауруды жаңағыдай жазып отыратын. Бұл күнделік сіздерге не үшін керек? Бізде бас ауру, егер бас ауру мигрень болатын болса, бас сақинасы, мигреньді жаңағыдай ынталандыратын факторлар болады. Яғни ол осы аталып өткен кофеин болуы мүмкін, кейбір балалар цитрусты тағамнан кейін болуы мүмкін, қою қуырылған ашты тағамдардан кейін бас ауруы мүмкін, немесе жаңағыдай ыстық банядан кейін бас ауруы мүмкін деген сияқты. Соны күнделікке жазып отырасыздар. Күнделікке жазып отырғаннан кейін сіздер уже бас ауру неден пайда болып жатқанын біліп отырасыздар. Яғни, егер сіздер бір аптаны алатын болсаңыздар, бір аптада баланың басы қанша рет ауырды, және неден кейін ауырып бастады. Осыны сіздер жаңағыдай күнделік арқылы біліп отырасыздар.
Одан кейін дәрігерге келген кезде уже бізге де ары қарата жұмыс жасау жеңіл болады. Одан кейін айтатын жағдай, енді бізде біріншілік бас ауруды айттық, кернеулік бас ауруы, бас сақинасы болады. Бұл 80-90% жағдайда кездеседі. Енді қалған 10% бізде қандай бас аурулар? Ол екіншілік бас ауру. Екіншілік бас ауру дегеніміз ол ағзада қандай да бір процестен кейін ағза сол процесс дұрыс болмағаннан кейін бас ауру ретінде реакция береді. Яғни ол қандай аурулар? Бірінші ол черепно-мозговая травма, егер ауыр басынан бұрын травма алған болса, ДТП-дан кейін, немесе ат басынан жаңағыдай тепті дейді, құлады дейді, сондай бір өзгеріс болатын болса, после операция деген сияқты, сол кезде баланың бас ауруы мүмкін. Екінші себебі ол анемия. Анемияның бізде бірнеше түрлері бар. Яғни ол жерде темір тапшылықта анемия болуы мүмкін, фолий қышқыл тапшылықта анемия болуы мүмкін, немесе B12 тапшылықта анемия болуы мүмкін. Сондықтан сіздерде егер жалпы қан анализінде жаңағыдай гемоглобин төмен болатын болса, сіздерге міндетті түрде ферритин және железа тапсыру керек қан. Содан кейін B9, B12 витаминдерінде қазір анализ арқылы тапсыруға болады. Соны тапсырамыз анализдерді. Содан кейін бас ауруымен қосымша бала әлсіз, көп ауырады, тершеңдік, жаңағыдай есте сақтау қабілеті нашар, ұйқысы нашар болатын болса, сіздер D витамин тапшылық болуы мүмкін. Сондықтан D витаминнің деңгейін тексертіңіздер. Одан кейін егер баланың басы ауыратыны қуырылған тамақтан кейін, немесе тамақтану үрдісінің бұзылғаннан кейін пайда болатын болса, мысалы бас ауруы тамақпен байланысты болатын болса, әсіресе майлы тағаммен байланысты болатын болса, онда іш құрылысында, өт жолдарында қандай да бір өзгеріс болуы мүмкін. Сондықтан УЗИ органов брюшной полости, яғни іш құрылысын УЗИға түсірген дұрыс. Егер балаңызда еңкейген кезде мына екі тұсы солқылдап ауыратын болса, немесе көздің қабағына төбеде солқылдап ауыратын болса, және де мұрны бітелетін болса, периодически күндіз немесе түнде жатқан кезде бір мұрны бітелуі мүмкін. Сондай жағдайларда мұрнына қандай да бір иіс келетін болса, онда балаңызда синусит болуы мүмкін, гайморит болуы мүмкін, фронтит болуы мүмкін. Ондай кезде лор дәрігері керек. Ол кезде сіздер невропатологты күтпей, лор дәрігердің консультациясын алуларыңыз керек. Егер сіздерде осы айтылған патологиялардың барлығын сіздер тексерттіңіздер, анализдеріңіз бәрі таза, гемоглобиніңіз оқтай, жаңағыдай ферритин, железа жақсы, витамин D-ларыңыз жақсы, іш құрылыстарыңыз жақсы жұмыс жасап тұр, жаңағыдай бүйрегіңіздің қызметі жақсы, мочаны тапсырасыздар. Кейбір балаларда бүйрегінде де воспаление болған кезде тоже бас ауыртуы мүмкін. Сондықтан мочаны тапсырып көру керек. Егер осының бәрін тапсырғаннан кейін сізде бас ауру жаңағыдай бәрібір идеальный болып сіздің балаңыздың бас ауырып жатса, онда әрине сізге невропатолог керек. Енді менің айтайын дегенім толығымен қорытындылай келе, баланың бас ауыратын болса, бірінші кезекте баланың психоэмоциональдық жағдайын қарау керек. Екіншіден, бала сұйықтықты достаточно количествода ішу керек, яғни 1,5-2 литрге дейін су ішу керек бір күнде. Әсіресе мектепке барған кезде балаға су құйып беріп жіберу керек. Мысалы, олар мектепте қайта-қайта суға жүгірмес үшін жаңағыдай әр сабақтан кейін жаңағыдай су ішіп отырсын. Одан кейін барып балаға активный образды ұсынуымыз керек, яғни қандай да бір спортқа жазылыңыздар. Таза ауада баламен көбірек жүру керек. Содан кейін барып жаңағыдай периодически бір жылда бір анализ тапсырып қою керек. Қандай сіздерде нехватка бар ағзада. Егер қандай да бір ағзада жетіспеушілік болатын болса, ол да баланың басын ауыртуы мүмкін. Жаңағыдай егер мұрында қандай да процесс болатын болса, аденоид болатын болса, мұрында синуситтер болатын болса, міндетті түрде лор дәрігерден толығымен ем алмасаңыздар, басы ауыра береді. Енді егер сіздерде бас ауру именно прям қауіпті белгілерінің бірі, ол бізде қауіпті диагноздар болады. Менингит, энцефалит,
10 МК мысалы, немесе басқа да мида қандай да бір процесс болатын болса, онда балада бас ауру басқаша көрініс беруі мүмкін. Яғни, егер бала мысалы басы қатты ауырып, одан кейін басын қимылдатамайды, не жоғары қаратамайды, не төмен қаратамайды, және де жарықтан қорқатын болса, онымен қоса балада температура, үстінде қандай да бір дақтары болатын болса, онда ол менингиттің белгісі болуы мүмкін. Ол кезде міндетті түрде сіздерге сол күні, прям анализ демейді, сол күні сіздер дәрігерге қаралуларыңыз керек. Екінші, ол егер балада бас ауруымен қосымша прям әлсіздік болса, бала жата береді, әлсірейді, ешқандай денесінде күш жоқ, жаңағыдай бас ауру қайта-қайта интенсивтілігі артып жататын болса, міндетті түрде сіздер анализді ештеңені күтпей дәрігерге қарауларыңыз керек. Одан кейін бізде баланың басының ауру сезімін басу үшін парацетамол және ибупрофен бізде рұқсат берілген. Егер осы екі дәріге де бас ауыру қоймай жататын болса, онда тоже міндетті түрде сізге невропатологқа көріну керек. Мұндай қауіпті белгілер болған кезде уақытты жібермей дәрігерге міндетті түрде сол күні, сол уақытта қаралуларыңыз керек. Одан кейін барып, уже егер сізге дәрігер айтады, барлығы нормальный, амбулаторлық, осындай анализ тапсыр, осындай маманға көрін деп жіберетін болса, онда сіздер арқарата обследование жасайсыздар. Енді бас аурудың еміне келетін болсақ, бас аурудың емі ретінде балаларға рұқсат етілген препарат, ол ибупрофен мен парацетамол. Яғни баланың бас ауыратын болса, ибупрофен беруге болады, немесе парацетамол беруге болады, екеуінің біреуін. Оған қосымша, егер балада кернеулік бас ауру деп сіздерге қойып беретін болса диагноз, онда балаға міндетті түрде жаңа жоғарыда айтып өткендей активный образ жизни, спортпен айналыстыру керек, таза ауаға, суббота воскресенье таза ауаға алып шығыңыздар, серуендеңіздер баламен, спорттың бір түріне жаздырыңыздар. Мойын аймағына, егер жаңа бас ауру жиіленіп жатса, мойын аймағына массаж алсаңыздар болады. Массаж шейно-воротниковой зоны головы дейді, мойын мен басты қосымша массаж алсаңыздар болады. Физиопроцедуралар алсаңыздар болады мойын аймағына. Қосымша иглотерапия, енді балалар егер салдыратын болса, сәл ересектеу кезде тоже жасасаңыздар болады. Жаңағыда айтып өткендей, сұйықтықты достаточный количествода ішеміз, дұрыс тамақтандырамыз, ұйқысы дұрыс болу керек, түнімен соткада жатпау керек. Сотовый мен телевизор, компьютердің уақытысын прям ограничивать етеміз максимально. Содан кейін барып, жаңағыдай таза ауада көбірек серуендеткіземіз. Егер жаңағыдай күнделік бастайтын болсаңыздар, ол вообще күшті болады. Күнделік бастасаңыздар, онда сіздер неден бас ауырып жатқанын онда біліп отырасыздар. Осы заттардың бәрін жасайтын болсаңыздар, баланың басы ауруы азаяды. Енді сіздерге осы мәлімет пайдалы болатын болса, сіздер тіркеліңіздер. Менің каналыма жақындарыңызбен бөлісіңіздер, кімнің бас ауырады. Және осы видеоның астына комментарий жазып кетсеңіздер, сіздерде балаларыңызда бас ауру болды ма, ол аурумен қалай сіздер күрестіңіздер, қандай сіздерде жаңағыдай емі болды. Егер сіздер баланың басы неден ауырып жатқанын білмей жатсаңыздар, оны да жаза кетіңіздер. Менімен болғандарыңыз үшін рахмет. Осы видеоның соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Қош сау болыңыздар. Менімен бірге болыңыздар.